Арал ауданының экономикасын дамыту мақсатында 2017-2019 жылдарға арналған жыл картасы қабылданған болатын. Межелі мерзімде 74 жобаны жүзеге асыру жоспарланса, бүгінде 67-сі іске асқан. Аудан әкімі Мұхтар Оразбаевтың халыққа есеп беру кездесуінен тілші бейне материалы. Теңіз түскенде 22 ауылдық округ, 2 кент, 1 қалада 80 мыңға жуық халық тұрады. Ауылдардың ең алысы Құланды. Аудан орталығынан 300 шақырым қашықтықта орналасқан. Аудан әкімі Мұхтар Оразбаев қаңтардың бел ортасында ауылдардың барлығын аралап, халық алдында есеп берді. Тұрғындардан 60-тан астам ұсыныс пен сұрақ түсті. Басым бөлігі су мен жолға қатысты. Ермек Наурызбаев есеп жиынға Шалғайдағы қарағымнан атартып келді. Ауылдың мәселесін әкімге жеткізу үшін өткен елді мекен ауыз суды әлі күнге тасып ішеді. Жылдар бойы жыр болған жолдың былтыр жартысы ғана жөнделіпті. Ауыз су мәселесі қазір жерде тереңіне 25-20 метр жерден шығарылып еді. Соны аудандық СЕС лабораториясында тексертіп алып, соны ішіп отырмыз қазіргі. Осы кездің өзінен сол асфальт біткен жерге қарауынға төселеді деген тастың алды барды. Енді қазір сол халықтың атынан келгеннен кейін мына ауданның қорытынды есепті жиналысында да айтуды парызымыз санап отырмыз. Негізі жол мен су Шалғайдағы елді мекендердің барлығына ортақ мәселе. Өткен жылы 1,5 миллиард теңгеге Райым, Жақсықылыш, Тоқабай, Бөген, Қаратереңге баратын аудандық маңыз бар жолдар жөнделді. Енді Ақбасты, Тоқабай, Абай елді мекендеріне ауыз су желісі тартылады. Аудан көлеміндегі Қамыстыбас, Аманеткел, Шижаға елді мекендерін сумен қамту жүйелері және қайта жаңғырту жұмыстары жүргізіліп, тұрғындардың игілігіне пайдалануға берілді. Арал қаласының нөмірі 1 ықшам ауданына ауыз су құбырын жүргізу жұмыстарына және Шөміш елді мекенінің ішкі су желісін кеңейту, қайта жаңғырту жұмыстарына аудандық бюджеттен 17 миллион теңге көлемінде қаржы қаралып, жобалық сметалық құжаттары әзірленіп, мемлекеттік сараптаманың оң қорытындысы алынды. Сонымен қатар аймақ басшысы Қырымбек Елеуұлының қолдауымен Шалғайдағы Ақбасты және Тоқабай, Абай бағытындағы елді мекендерді ауыз су жүйесімен қамту мақсатында құрылыс жұмыстарына жобалық сметалық құжаттамаларын әзірлеуге облыстық бюджеттен 97 миллион теңге қаржы бөлініп, мемлекеттік сараптаманың қазіргі таңда оң қорытындысын алып, республикаға ұсынып жатырмыз. Аралдың байлығы да бренді де су маржаны. Былтыр теңізден 7000 тоннаға жуық балық ауланып, 2000 тоннаға жуығы экспортталды. Жылдық қуаттылығы 18900 тоннаны құрайтын 7 зауыт бар. Амангелді Дүйсенбаев ең қиын кезеңде балық аулады. Тіпті өнімді өткізетін жер таппайтын. Қазіргі жағдаймен салыстыруға мүлдем келмейді дейді. Қазіргі жағдайды салыстыратын болсақ, әрине сол кезде мүмкіндікті аулау құралдары кем болды, қиын болды. Аулау құралдары болмады, олардың стандартқа сәйкес емес, жылымдардың көздері аулау құралдары сәйкес болмай. Сол кезде облыстық басқарма әуелайыппен келісіп, біз Арал ауданында 22 аулау құралын жылымен қамбаш көлін ұйымдастырып, балық шаруашылығын ұйымдастырдық. Ағылақ бөгеті, Көкарал бөгетінің салынуына байланысты Арал теңізі қалпына келді. Осыған байланысты қазір Аралдың жағдайы аспан мен көктей салыстырғанда. Ауданда былтыр индустрияландыру бағдарламасының екінші кезеңі бойынша 3 жоба жүзеге асты. Құрылыс жұмыстары да қарқынды жүрді. 192 тұрғын үй, 150 орындық орталық аурухана, өрт сөндіру депосы, 300 орындық мектеп, спорттық сауықтыру кешені, сот ғимараты, спорт және ойын алаңы, 3 елді мекенде медициналық пункт жаңадан салынып пайдалануға берілді. Әрине, мұның барлығы мемлекет тарапынан бөлінген қомақты қаржы мен қажырлы еңбектің арқасында жасалған дүниелер. Десек те, әлі де күрмеуі қиын мәселелер жетерлік. Сексеуіл кентіндегі аурухана 1928 жылы салынған ескі, енді қазіргі заманауи жабдықталған, сексеуіл кентінің халқының өсуіне байланысты, халықтың көп дәрігерге көрінуіне байланысты, бізге сол жақсы бір заманауи құрылғылармен жабдықталған жақсы аурухана салуға көмек көрсетсеңіз екен деген сексеуіл тұрғындарының сізге тілегі бар. Аурухана ескі, қазір жағдай сын көтермейді. Бұған енді біздің жол картамызда жаңа мен айтып өттім ғой сізге. Биыл 10 жоба басталу керек, 7 жоба өтпелі де тұр. Сол 10 жобаның ішінде сексеуіл кентінің ауруханасы бар. 40 төсектік, 700 миллион болу керек өзінің жоба құны. Қазіргі таңда мынау құрылыс басқармасы арқылы алғашқы қаржысы қаралып жатыр. Мемлекеттік сатып алу басқармасында тұр. Таяу күндері біз енді бұны мердігер анықталса құрылыс басталады ғой деймін. Сондықтан 80 үшін үлкен биылғы жыл тағы табысты жылмен басталады деді.
Жиын барысында көгілдір отынға теміржол өткеліне жас мамандарды дайырлауға қатысты сұрақтар қойылды. Бұл мәселелер ауданның экономика салаларын дамытудың 2017-2019 жылдарға арналған жол картасының жоспарына енгізілген. Жол азабын жүргіншілер өткенде жарысын Бекарыстан би ауылының орталығындағы 30 шақырым жерді Қазалы теңгеріне, Аралы ауданы теңгеріне алып, республика бюджетінен 282 миллион теңге ақша бөлініп, қазір сол жұмыстар жалғасуда, атқарылуда. Неге біздің халықтың сұрағаны, келер осы биылғы 19 жылы сол жұмыстар аяқсыз қалмай, халық игілігіне пайдаланса берілді деген. Негізгі мақсаты халықтың тұрмыстық әл-ауқатын жақсартуға, халықтың дамытуға. Аудан әкімінің есепті кездесуінде жастарға үлкен басымдық берілді. Жалпы біз аудан әкімінен біз ауданымызда облыстық деңгейдегі жастар форумын өткізсек деген ұсыныс айттық. Жалпы жастар жылында біз ауданымыздың өсіп өркендеуіне жастар болып үлес қосамыз деген ойдамын. Ауданда биыл оқушылар үйінің және бір мектептің құрылысы жүреді. Елді мекендердің ішкі жолдары жөнделеді. Тажмұрат Әлжан, Талғат Сыдық, Қанат Махамбет, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан.